елдік ұлттық мүддені қорғау мақсатында бізде осы мүддеге бас қойдық. Менің жеке өз басымның билікке баруға немесе басқа бір тұғыр иеленуге мүлде ықыласым жоқ. Мендегі жалғыз мүдде елдік ұлттық мәселелерді орнына қою. Бүгін ең маңызды мәселе болып жатыр бір-екі. Осы бірінші қазақ тілі, екінші біздің тәуелсіздігімізді сақтау. Қазір осы кеден одаққа кіріп жатырмыз, Евразиялық кеңістікке кіріп жатырмыз. Бірақ бір қызығы, осы бүгінгі аталған оппозиция, ОСДП, алда, ол осы екі мәселені олар бүгінгі билікпен ортақ тіл таппай тұр. Олар ешқашан біздің осы қазақ тілі мәселені қолдамайды. Жерді бүтін елге жалға беруін қарсы кім шықты? Біздер. Кеден одаққа қазір кім шығып жатыр қарсы? Нақты біздер және партия руханият. Сондықтан бізден бірлесуіміз ол өте меніңше өте орынды.